Түркістан облысы Сайрам ауданда темір жол көпірінің бір жақ шеті опырлып кетуіне байланысты Қазақстан темір жолы компаниясына айыппұл салынды. Мұндай мәліметті өңірдің полиция департаменті таратты. Қазір департамент тарапынан темір жол өтпелерін күтіп ұстау жөндегі талаптарды орындамаған үшін әкімшілік іс қозғалды. Анықталған кемшіліктерді бір апта ішінде жою туралы қосымша нұсқама жіберілді. Күні кеше темір жол көпірінің тіреуші көлік жүргізушілерінің көзінше опырылып түскен еді. Бұл жағдай Шымкент пен Сайран ауданын байланыстыратын өткелдің үстімен пойыз өткен кезде болған. Жолға жауапты Қазақстан темір жолы компаниясы апатқа қоршауға бекітілген металл баннер себеп болғанын хабарлаған.